Табақ жыртсам күйреген. Құрдастар! Қадірімді білетін қазақ қызға Дидар, Дидар! Еріндері кеседен басқа жерге Мұқас! тимеген. Қадірімді білетін қазақ қызға үйленем. Қазақ қызға үйленем. Ал Меруерттің командасы. Меруерт! Давай, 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 давай! Құдалар қайда, құдалар? Кетті, кетті, кетті. Шап! Көшеде өмірім. Вау! Көріп сені өзгердім. Айқай шу! Сүйіп сені көңілім. Ручки, ручки! Жұлдыздарға теңгердім. Бірге, бірге, бірге! Сөз таппаймын айтуға. Мен жүремін қысылып. Айқай шу! Түсімде де жүрсің ғой. Давай, давай! Аппақ гүлдер, аппақ гүлдер, аппақ гүлдер. Поддержка қайда, поддержка! Азамат! Давай, давай! Вау! Е! Құрдастар қайда, құрдастар қайда? Өнер ұжымы, өнер ұжымы! Ал, Меруерт, Меруерт! Еркемін, еркелетемін. Вау! Ер жігіт, еркелетемін. Вау! Нәзік гүл, мендегі көңіл. Айқай шу қайда, айқай шу! Көркеметемін. Нәзік гүл, мендегі көңіл. Көктемдей көркеметемін. Рахмет. Жындыханадан қашып кеткен жындылар сияқты мыналар. Рахмет. Менің ешкерем осы. Бір тілек сияқты кетеді ғой осы. Ал, алғашқы сыйлық. Азамат өзі береді. Мына кішкентай доптан бастаймыз. Келеді, призін алады, отырады. Дидар. Охо! Рахмет. Ал, Дидар, үздік ойыншы деп жатыр ғой. Так, келесі приз. Мынандай әдемі. А, туды ма? Ал, жаңа талаптық үздік ойыншы кел, Дидар. Рахмет. Бұйырса, Қазақстан чемпионы болады, бұйырса. Так, рахмет. Мына Дидар үздік ойыншы дейді да, екеуміз ойнап жатамыз дейді ғой. Аса айтады, маған вратарьның қасына шығарып берді, мен пук деп сала қоямын дейді. Молодец. Иә. Рахмет. Менен де қатты ойнайтын ойыншы бар, жан құрдасым Артем Салматов. Чемпион. О! Эй! Так, келесі приз, уақыт алмаймыз. Ер қанаты ат дейді ғой да? Ал, осы жерде кім атқа ұқсайды? Марлен? Мен жан досым деуге болады. Нұрайна. Рахмет. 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 Нұрайнаның фигурасы ат болғасын. Ем, Ой, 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 ой. Рахмет. А, Нұрайна. Рахмет. Мына атты не мақсатпен берді деп ойлайсың? Өзің былай ойыңша. Соған қарағанда атқа мінгісі келіп жүрген болып тұр ғой. Молодец. Ер қанат ат, қол соғып қойыңыздар. Охо! Рахмет. Рахмет. Мына енді осы жерде бір плов пісірейін деп жатырмыз. Күріш. Диджей Кука. Охо! Күріш! Рахмет. Естідік, Куканың үйінде күріш жоқ екен. Ей, қуандық, ай, қуандық, қуандық. Рахмет. Рахмет. Так, күріштен кейін картоп қосу керек қой. Картоп кімге кетеді екен? Расул. Расул, картоп. О, рахмет. Ой, інім, молодец. Картопқа ұқсайсың как раз, дәл кетті саған. Так, сосын капуста. Ақтолқын, Ақтолқын, капуста. Рахмет, сен капуста екенсің ғой, кел. Қол соғып қояйық Ақтолқынға, поддержка. О, Натали, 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 о, Натали, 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 екеуміз жет. Так, шемешкі май. Жандарбек көрейін, сары ғой, сары. Розовые розы Светкой Соколовой, Светкой Соколовой. Шемешкі май Жандарбекке кетті, картоп Расулға кетті, капуста Айтолқынға кетті, күріш Кукаға кетті. Бәрін қосып бітіргеннен кейін ана қолға болған. В общем, бәрің отырасыңдар ертең, иә. Негізі түсінген адамға болады, мықты прикол бар бұл негізі. Түсініп көріңдерші, құдай. Рахмет. Ал күшті кәдімгідей тойда отырып па? Жоқ. 70 жылдық па мына кісілер неге? Өздері күшті болып кәдімгідей. Ал мына призді кімге бересің? Оң жаққа қарап қой. Диапа. Баха, диапа, кика, кико, мико деп келеді. One ticket, one ticket, one ticket, one ticket to the blue. Алмай жатып диапа дейтін болды. Рахмет. Кімге бересің? Ал мына приз, сосын болды. Мынаны өзің душаңмен табысташы. Өнеріміздің басшысы Айбат. Айқай шу қойда! Охо! Вау! Охо! Охо! Рахмет. Міне, құрметті мына оң жақтағы ағайын туыс бауырлар, бір нәрсені айтып кетейін. Ағай, ұстаңыз. Міне, осы Айболат ағай мен Құреке, қол көтеріп қойыңызшы. Осы кісі мына тамады музыканттардың бәрі бастығы осы кісі. Мысалы, мен рахмет. Мен той басқарып отырмын ғой. Мынаны айт, мынаны айт деп жатқан мынау менің ұстазым осы кісі. Маған ренжіп жатасыңдар ғой. Мына кісіні естеріңе шығарып аласыздар. Рахмет. Ал Шалқарбай құда, келіңізші, сізді құрмет қошеметпен Шалқарбай құданы ортаға шақырамыз. Охо! Рахмет. Міне, азаматтың қандай мықты екенін білесіздер ғой. Міне, Қуаныш Кеңеш, Нұртілек келді. Ендеше қазақтың бас ақыны, ел мақтанышы Шалқарбай Ізбасаров. Так, ағайымызға қазір призді береміз, бірақ оған дейін осы азаматтың тойына осылай өтуіне ат салысқан біздің осы өнердегі бауырларымызға шағын, әр тойда солай өзіміздің қағидамыз, диплом берейін деп жатырмыз. Минут жарым уақыт алады. Кеттік. Бисмиллахи рахман рахим. Ассалаумағалейкум рахматуллахи баракатух, ағайын. Ал той құтты болсын. Мынау Айболат қазақтың бас ақыны Абай еді. Абайдың алдынан түсіп кеткеніне қуанып тұрмын өзім. Рахмет. Ал той құтты болсын, ағайын. Енді қазір тілекті айтамыз ғой. Мына еңбек сатусыз осы азамат бауырымыздың тойы өте тамаша жоғары деңгейде өтіп жатыр. Осы тойға бірнеше адам үлесін қосып жатыр, еңбек сіңіріп жатыр. Соған азамат бауырымыз осы шаңырақтың әулетінің атынан осы тойдың үстіне марапат мерей ретінде осына бір диплом табыстаған жөн көрген екен. Азаматтардың еңбегін елеп ескеріп, соны табыстауды маған ұйғарып жатыр. Ендеше диплом, алғыс хат жаңа өнер ұжымының басшысы Айболат ағамыз алды. Бізде мына ортамызда екі шал басқарады, Қазақстан сияқтымыз. Біреуі Назарбаев, біреуі Тоқаев. Жаңа Назарбаев алды, енді ортаға Тоқаев шақырайын деп отырмын. Құрметті Серікұлы Құралбек, сізге отбасымыздағы азаматтай ұлымыздың тойының жақсы өтуіне өз үлесіңізді қосқаныңыз үшін бек рахмет. Сізге деніңізге саулық, отбасыңызға амандық, жұмысыңызға табыс, абыройыңыз асқақтай берсін. Игі тілекпен Жайық Берші әулеті, Атырау қаласы, 13-11-2019 жыл. Рахмет. Азамат, өзіңіз алыңыз. Құралбек ағамыз, қошемет білдірейік. Құреке, рахмет. Бірінші диплом жатыр. Азаматтың мамасының құрдасы. Рахмет, Бақаттың құрдасы. Құреке, құтты болсын. Рахмет, аман жүріңіз. Келесі мәтіндегі алғыс мәтін, алғыс хат құрметті Оразов Ринат. Ринатқа, Ринат халал тойға келмейді, біздің ортамызда бір жігіт, ерке, өзіміз. Енді келіншейді андай мындай деп та. Бұйырса, Айекен компания шақырайын деп, ол жерде үлгілік болады ғой, соған апарып береміз. Алғыс хат, құрметті Беріш студия ұжымы, Атыраудағы бүкіл фотограф, видеографтарынша абыройлы ұжым басшысы Розовые розы. Жигули кроссовка. Осы рахмет. Ағайынды екі жігіт, осы екі жігіт. Аман жүріңіздер. Біреуі молда, біреуі полумолда. Келесі алғыс хат, құрметті Талапов Қуандық, осындай мәтіндегі Атыраудағы үздік музыкант, рахмет, звукач, жұрттың миын қатыратын музыкант, кел ортаға. Қуандық, туштың бәрін пышақпен қияды. Рахмет. Құрманғазының жігіті жақында Республика сарайында Әбжаппардың концертіне барып келгесі осындай болып қалды енді. Құтты болсын, көке, аман жүр. Келесі алғыс хат, құрметті Қаділбек Назархан. Фотограф бауырымыз міне. Той сайын жүреді. Оны еле ешкім елеп ескермейді, тамақты ішпейді, бейшара осындай өзі. Рахмет, құтты болсын. Жоғалтпа. Келесі алғыс хат, құрметті Баймұқашев Расул, жаңа күндіз құдалықты басқарған азамат, Жаппастың ұлы, Қызылқоғаның белсенді. Құтты болсын. Азамат, өзің табысты нағыласың, дүниені артынан береді аласың. 99, айтатын әңгімесі 69, әкесі 79, құтты болсын. Келесі алғыс хат, құрметті Сағынғалиев Ардақ, үздік Ардақ студия фотосының басшысы, біздің ортамыздағы азамат, жаңа ән айтқан жігіт не істерін білмей жүр өзі. Бүгін тойға өзінің бұйырса ала ма, алмай ма, келін ертіп әкеліп отыр әйтеуір. Ортамыздағы ақша жинайтын жігіт. Рахмет. Бүгін елді бірлікке, татулыққа шақырып жүр. Арасында саунаға шақырады, аман жүр, құтты болсын. Келесі алғыс хат, құрметті Темірешев Айдынбек, Шәмші беспридель, музыкант, келіңіз. Шәмші Қалдаяқовтың үлгісін алған, соған ұқсап өзін Шәмші деп елестетіп жүрген. Кеше Құрманғазыға тойға бар, бүгін осында келіп бәрімізді билетіп жүрген Атыраудың үздік музыканты, жақында Алматы студия, Беріш студияның майшасын соғып алған. Оң болсын, өмір қайғысы мен қуанышы аралас, бауырым, уайымдама, бекем бол, иншаллах, бәрі дұрыс болады, бауырым. Ол өмірдің жолы өсіп жатқан бала, молодец. Міне, музыкант, студент бала киімін көріп тұрған шығарсыздар енді. Футболға шығып осында кіріп кеткен. Келесі азаматтың шәкірті жаңа Шәмші. Келесі алғыс хат, құрметті Нұртөре Бейсенбай. Музыкант жігіт, о да осы Атыраудағы. Мынау клубта жұмыс жасайды көп, ночной клубта жұмыс жасайды. Бүгін тойға келіп отыр, амалсыздан мына музыкаға билей алмайды бұл да. Азиктің шәкірті, інісі трактормен танысады. Әкесі Нұртөре, аман жүр. Клубта отырғанда тізесі иегін соғатын жігіт. Құтты болсын, аман жүр. Келесі айда үйленейін деп жатыр. Алғыс хат, осы кеше біздің Меруерт келін тойын басқарған, осыдан бір апта бұрын үйленген Атыраудың жұлдызды асабасы, серісі, осы бүгін Меруерт келіннің бетін ашқан атақты асаба, құрметті Нұрғали Мәнш Бекежанов мырзаны ортаға шақырамыз. Құтты болсын, азат табыста, екеуің де тағы ұрластар, бір жылда бірге кеттіңдер ал. Артынан қайырын берсін, аман жүр. Ортақтың қайғыларын айналайын. Өмір бұл енді. Құтты болсын, оң болсын. Бітті ме? Құрметті, осы бүгінгі тойды жоғары деңгейде өткізіп жатырған азаматтың қасында 4 жыл бірге жүрген екеуі бұған дейін, бұл да осы жігітті бір апта бұрын үйленіп, биыл бізде қырғын той. Осыған дейін азамат екеуі бірге жанұя болып, біреу әйел, біреу еркек болып күн кешкен. Осы бір апта бұрын екеуі де бақытын тауып жатыр. Атыраудың жұлдызды асабасы, Қызылқоғаның жігіті, жаңа өнер ұжымындағы Шал Айболаттың шәкірті, Малиш Айболат Нұрнияз. Рахмет. Мынау ойына азамат қанта медаль өткені Махамбетте волейболдан ұтылып қалып 4-ші орын алғанбыз, сондағы медаль. Құтты болсын, дипломды өзің табыстай ғой. Аман жүр. Маған ба кімге? Маған бердің, артынан балдарға беремін. Рахмет. Ал той құтты болсын, ағайын, аман жүріңдер.